Ассаламу алейкум, қадірлі Қазспорт телеарнасының көрермендері, Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы және Жамбыл Жабаевтың 175 жылдығына орай өнер көкпарынан республикалық турнир. Бұл Тараз қаласының әулеті атшабарында жалауын желбіреткен бәсеке. Тараздағы ауа температурасы 14 градус жылы. Бұл енді қатты жел деген сөз емес, дегенмен де бұл самалыңыз атқа өте пайдалы тыныс алуына. Алматы қаласы, міне сіздердің назарларыңызда Мадияр Серікбаев бастаған Еділ Смағұлов, Талғат Айдар, Нұрлан Сағымбай, Тұрлығазы Абылай, Сергей Ибрагимов, Бағлан Әбдірайымов сынды азаматтар осы өнер көкпары командасының құрамында. Алматылық Есім Орынбасаров, Тәуекел Мүсілім және Көркем Сейсенбек. Сондай-ақ Қарағанды өнер көкпарының командасы, міне сіздердің қазір назарларыңызда тұр. Бұл команданың жетекшісі әнші композитор Саят Әбдіғали, команданың бапкері жаттықтырушысы Айтуған Ырсалды, атақты асаба. Әрі қарай бұл команданың құрамында Ерік Тезекбаев, Данияр Дүйсенбаев, Бауыржан Жанатов, Қуаныш Советов, Дәурен Айтжанов, Султан Тілеубеков, Асан Әбдіразақов, Ерлан Сепкрай, Әмірхан Беркімбаев және Айдос Садық құрметті көрермен. Жалпы бұл екі команданың арасындағы бәсеке, сіздерге түсінікті болу үшін айта кетейік. Қызыл жейдедегі жігіттер Алматы қаласынікі, ал көксары жейдедегі Қарағанды облысының өнер азаматтары. Бұл өнер көкпары турнирінің үшінші орын үшін бәсекесі болып жатқанын айта кетейік. Жартылай финалда жеңілген қос команда осылайша үшінші орынды қазір сарапқа салуда. Бірі Шымкент құлагер көкпар командасынан жеңілді, екіншісі Ақмола өнер көкпары командасынан айласын асыра алмай осылай үшінші орынға қазір бәсекеге түсуге мәжбүр. Сонымен Алматы мен Қарағанды арасындағы бәсеке басталды. Бүгін біздің студиямызға тағы бір өздеріңізге таныс белгілі өнердің өкілі келіп отыр. Театр және кино актері, Нұрсұлтан қаласының музыкалық жас көрермен театрының актері Асылхан Төлепов біздің студиямызда қонақта. Асылхан, қош келдіңіз. Ассаламу алейкум, қош көрдік. Рахмет көп-көп. Қалдарыңыз қалай? Бәрі жақсы шығар. Енді өнер көкпарын көріп, жігіттердің атқа қонғанын көріп, расымен де қуанып қалдық. Бұл енді бір жыл бұрын басталған жоба екенін жақсы білеміз. Алайда осы Тараз қаласында биыл алғаш рет осылай біріншілік өтіп, турнир басталды, дәстүрге айналады дейтін ойымыз да бар алдағы уақытта, алла қаласа. Жалпы көзқарас қалай? Атқа мінген жігіттерді көріп қуанып қалған шығарсыздар. Өте керемет. Бұл осындай жобаны қолға алып бастаған азаматтарға көп-көп рахмет айтамыз, ағаларымызға. Енді бұл өзіміздің ұлттық спортымызды насихаттау және де бұны өнер адамдар ойнап жатса, арттан өсіп келе жатқан іні бауырлар бар, қарап бізде көкпар ойнағымыз келеді, бізде көкпар тартқымыз келеді деп ат жалпы өнеріне, жалпы көкпарға деген қызығушылық артатын болады. Мен өте қуаныштымын. Осылай осындай бұндай жарысқа қатысуға жүректік керек, батылдық керек. Соны келіскен осы өнер адамдарыма, өзімнің әріптестеріме, аға інілеріме көп көп рахметін айтамын, бауырларыма. Иә, расымен де жүрек керек ойын екенін білеміз. Міне дәл осындай жағдайлардың өзінде адамға ептілік те керек екенін жақсы түсініп отырған шығар. Осы өнерде жүрген жігіттердің көкпарға келгеннен кейін де көкпар туралы ойлары, көзқарастары бірден өзгерген болса керек. Міне қазір Серкенің кішеңбердің жегіне тиіп қалғанын көрдік. Содан кейін жалпы командалық тартыс болады. Алматы мен Қарағанды үшінші орынды алу үшін қазір барын салып тырысуда. Қай жеңгені бүгін қола жүлдені алқамына тағып қайтатыны белгілі. Көкпаршылар сияқты екен. Иә, кәдімгі шынайы көкпаршылар секілді. Біздің студиямызға келген жігіттердің барлығы айтады, әріптес ағаңыз Әділ Ахметов келген, сол кезде де бәрібір айырмашылық болады шығар деп ойлап едім. Атқа мінгеннен кейін әрбір қазақтың айырмашылығы азайып кетеді екен дейді. Расымен де солай, кәні көкпаршылар сияқты өнер көрсетіп жатыр. Бірақ енді кейбір сәттерде қателіктер бар, көп тіпті. Оны да өз кезегінде біз айтуға тырысып отырмыз, айтып жатырмыз. Содан сабақ алатын болса, алдағы уақытта кәнігі кәсіби ойыншылар болып шығатынына сенім мол. Асылхан, енді бұл атқа мінгендегі сезім, жалпы көкпар тартқандағы адамның өз өзін сүйенуі, сенімділік дейтін дүниенің барлығы өзгеше болатын шығар. Көкпар дейтін фильмде де өзің басты рөлде ойнадың, содан да көп нәрсені білетін шығарсың.
күнде атқа мініп жүрмесек те. Я ол фильмнің маған пайдасы өте көп болды. Біріншіден ол фильмден ұсыныс алғаныма көп-көп рахметімді айтамын. Қуандым. Жалпы шақырған адамдарға рахметімді айтамын. Жалпы кинода жұмыс істеген сол қырғыздың азаматтары сол фильмді бастама алып екі елдің достығын көрсеткісі келіп, екі елде осы көкпарға жақын екенін көрсеткісі келіп, біздің елде де шықса екен, өздерінің елдерінде шықса екен деп мен шақыртқан болатын. Өйткені енді әр жерде солай ғой, өзінің талаптары болады. Мысалы Өзбекстанға барып тек қана Қазақстан киносын көрсетсе олар қызық болмауы мүмкін, өзбектің актерлары болмаса. Сол сияқты өзбектің актерларының киносында шықса қызық болмауы мүмкін, қазақ жоқ деген сияқты. Сол себептен екі жаққа да өтімді болу үшін сөйтіп мені шақырған болатын. Жалпы бірнеше қазақ жігіттер қатысты жалпы, иә, ол актерларды. Актерларды мен ғана. Актерларды мен ғана және басты рөлде сомдаған қыз Гүлнар Жоланова. Ал жалпы каскадерлар болды қазақ жігіттер. Каскадерлар болды. Ал мен былайша айтқанда 95% қырғыздар болды, соқ 5% ғана шығар қазақтар болған. Но каскадерлар жағынан көп біздің жігіттер көмек тигізді. Қазір міне осы бір салынды көріп алайық, одан кейін әңгімемізді әрі қарай жалғастырамыз. Салын деп қоямыз, ол бола ма екен? Әдемі бір шабуыл басталды негізі. Бірінші нөмірде капитан команда Ерік Тезекбаев. Иә, Ерік Тезекбаев міне қазір мәреге келді. Өзі тақымына серке түссе талмайтын жігіт екен. Барлық ойындарын қарап қадағалап жүрміз. Бүгінгі таңда енді Қарағандының бұл командасын сүйреп жүрген жігіттердің бірі деп естідік. Ойында да солай дәлелін көрсетіп жатыр. Есім Орынбасаров мен Тұрлығазы Абылай берер емес, өткізер емес. Иә, бірақ сытылып шығып кетті тура мәренің үстінде. Тамаша салын, әдемі, керемет. Құрметті көрермен, осылайша есеп ашылды. Қарағандылық жігіттер бірден үлесімен алға шығып отыр. Қандай тамаша салын, ә? Керемет. Енді айта кету керек, Қарағанды өнер көкпар командасы, мен енді естиміз ғой, естіп жатырмыз, осы көк өнер көкпар болады дегеннен кейін ең алғаш ұсынысты қабыл алып бастаған командалардың бірі. Сол үшін осы Қарағанды бір жылдан асып кетті бұл жігіттерге. Қоштаған үшін көп-көп рахмет айтамыз. Сонымен міне тамаша бір салымды тағы бір рет сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Режиссерлар бейне қайталауды көрсетті. Шынымен де керемет салым. Кәдімгі қолымен жетелеп апарып, тек серкенің аттың шыңына пайдаланбай, өзінің де қолының күшін пайдаланып бір керемет осындай дүние жасады. Орынбасарды барын салған еді, болмады бірақ, қорғап қалайын деп. Иә. Енді қорғаныста аз кем қателіктер бар, жалпы қай команданың сапында болмасын. Сонымен әңгімемізді әрі жалғастырайық. Сөйтіп ол фильмде менің есте қалар сәттерінің бірі, ол менің анау легендарны Ахиллес бар ғой енді. Yeah, yeah. Аңызға айналған Ахиллес сол атқа мінгенім болды. Иә, yeah, аңызға айналған Ахиллес 2017 жылы ол Ахиллес Алма Астанаға келді, әлем чемпионатына. Әлем чемпионатына келді. Бірақ лазермен намыс көптің айласына сырылмады, алайда енді бүкіл Азияға, Орта Азияға танымал арғымақ қой. Оның танымалдылығы соншалықты, бір қызық оқиға болды. Біз киноны түсіріп болдық. Сөйтіп режиссер айтады, кеше мына екі күн түсірдік қой дейді. Соның барлығын қайтадан түсіретін болдық дейді. Неге деп едік? Бізге Ахиллес келетін болды деп. Сөйтіп Ахиллес үшін екі күн түсірген съемканың барлығы жарамайтын болып қайтадан түсірдік қой. Өйткені оған дейін Ахиллестің қожайыны бермейміз деп тұрған болатын, бос емес деп. Кейін босап қалды да, міне Ахиллес бос, екі күн уақыттарың болса алыңыздар деп. Сөйтіп Ахиллеске бола съемканы тоқтатып, түсірген материалдардың бәрі жарамай. Сөйтіп Ахиллеске бола съемканы сөйтіп қайтып бастаған болатынбыз. Өте керемет. Енді мен ол жақтан өте көп тәжірибе жинадым. Бауырларымызға рахмет айтамыз. Енді біздің елде өкінішке орай аз көрсетіліп қалды ол фильм. Бірақ мына әлеуметтік желіге шыққалы жақсы көрсетілімдер бар. Жалпы енді жақсы болсын, жаман болсын, енді әркімнің көңілінен шыға бермейсің ғой, енді бір дүниені жасап барлық адам бірдей емес деген секілді. Бірақ ең бастысы ұлттық спорт туралы, көкпар туралы, ат туралы бір фильмнің шыққаны. Мұндай фильм бізде жоққа тән шығар, Қазақстанда жоқ қой деймін. Жоқ. Али деп па осы асларына телеарнасы түсірген болатын. Бірақ көкпар деген, ондай болған. Бірақ мынау командный көк, ол енді бірақ мен толық қарамадым. Бірақ сондай ол жерде де бір командалық көк бар, бірақ енді ауылдың ішіндегі жай жапсар көп дүние солай ғой енді. Тура айттыңыз, иә. Ал бұл жерде енді республикалық ұлттық деңгейдегі мәселелер көтеріледі. Екі ұлттың арасындағы жалпы екі мемлекеттегі көкпар федерацияларының басында болып жатқан біраз мәселелерді көтерілген екен. Біз енді ол фильм мақсаты осы қалада өскен жастарға көрсету ғой.
нағыз ер азаматтарға арналған фильм деп шығарды. Нағыз жігіттерге арналған, ер азаматтарға арналған деп. Өйткені қазір көкпарты білмек түгілі аттың үстіне жай серуенде отырып көрмеген еркектер де бар. Таныстарым да бар сондай. Солар көрсе екен, бір шабыт алса екен, мен де атқа отырғым келеді, мен осы ойынды зерттегім келеді, көргім келеді деп бір пайдасы болса екен деген мақсат қой. Бұл жерде енді барлық көкпар ойнап кетпейді. Жалпы сондай қазақтың ұлттық ойыны, жалпы дәстүрге қайтару ғой енді. Иә, көшпенді халқының мынау батырларға сай ойыны ғой. Енді дәл сол киноның мақсаты секілді, өнер көкпарының да осы жобаның ұйымдастырылудағы негізгі мақсаты осы. Бұқаралық сипат беру бұл біздің ұлттық спортымызға. Онсыз да бар, бірақ мына оңтүстік өңірлерде ғана жаппай көкпар елдер ат ұстайды. Жаңағы денсаулық жеткеннің барлығы атқа мініп көкпар шауып қазіргі таңда өте жақсы сондай қарқын алып жатыр. Керемет тартыс болып жатыр. Бұл Тұрлығазы Абылай мен Қуаныш Советов арасындағы. Қуаныш Советов өзі Қарағандының жекпе-жек өнерінің өкілі десек болатын шығар, хас шебері. Қайта-қайта шығып жатыр. Енді Алматыда негізі көбінесе осы жекпе-жекке шығатын шабандоздардың көшін бастап тұрған ол Тәуекел Мүсілім болатын. Қазір 3-ші нөмірдегі қарағандылық Бауыржан Жанатовқа ортадағы төреші Әділхан Мырза қазір көк қағазды көрсетті. Көк қағазды көрсету дегеніңіз ережеге сәйкес 2 минут қаранарға ескерту. Иә, 2 минут қаранарға шығарылады. Сонда 2 минут бойы қарағандылық команда бір адамға аз, бір адамға кем өнер көрсетті деген сөз ғой. Демек серке тақымында алматылықтардың шабуылы басталады. Астындағы Байторы 5-ші нөмірдегі алматылық шабандоз Абылай Тұрлығазы суретші зергер екен. Өте жас жігіт болуға тиісті. Бұл биографиясында 2002 жылы деп жазылған. Осы жігітке қазір енді серкені барып салым салуға, мәреге тастауға мол мүмкіндік, кішкене жүрдегі ат беру керек секілді. Болмаса сол жүрдегі аты бар шабандозға ауыстыру керек. Сол ауыстыратын сәтте тақымнан қазір серкені тартып алғанын көрдік. Алайда қарағандылықтар әлде болса жетілдіріп бұл серкені тақымға баспаған екен. Әлде сол шаба тартыс пен жата тартыстың керін көріп отырмыз. Бағлан Әбдіраев қой бұл серкені тартып жүрген. Менің пайымым бойынша Тұрлығазы Абылай сияқты. Жоқ, 7-ші нөмір Бағлан Әбдіраев. Тамаша оған. Әнші, жігіттер тобы. Данияр Дүйсенбаев деген жігіт. Жармасып келіп мінекей ойналаңын сыртына шығарып жүрді. Осы өнер көкпары дейтін жоба басталғаннан кейін әлеуметтік желіде көп халықтың қарап отыратын еді, өздерің сияқты жігіттер ғой асылған. Танымал актерлар, әншілер, оның ішінде де осы қазақылықты насихаттай алатын, қазақша жазатын, қазақша ойлайтын, қазақша сөйлейтін жігіттер осы өнер көкпары дейтін жоба басталғаннан кейін әлеуметтік желіде байқаймын, бір-біріне ат сыйлап, осы атқа мінгендерін жариялап деген секілді бір керемет осындай бастамалар бастау алып жатыр. Бұл енді қуантатын, көңілге қуаныш ұялататын дүние. Өйткені атқа мінген қазақ азат қазақ болады ғой қысқасы. Дұрыс айтасыз. Басқаша бір сезім. Атқа отырған жігіттің өзі де кішкене атқа ол түсіп тұрғаннан кейін бір бөлігі атқа отырғанда бір бөлік болады ғой. Иә. Өзіне денесін көтеріп, көкірегін алға керіп. Жердегімен амандасқың келмей. Өзі солай болып тұрады өзі атқа мінген. Мінезі басқаша болып нағыз жігіттердің ойыны ғой. Ат үстіндегі қазақ, тақ үстіндегі қазақ деп бекер айтпаған ғой біздің бабаларымыз. Расында да көкпар деген бір құйын дейміз. Қазір сол құйынның ортасында Абылай деген шабандоз қайта-қайта атын қарқытып, тізгін тартқан сайын аттың қарқып кетуі негізі бір жақсы дүние емес көкпарда. Бірақ сонда да әйтеуір додадан шығып кетуге мүмкіндік береді. Міне тағы да айырып қалған. Тағы да айырып қалған. Енді бұл жерде міндет былай ғой. Ортадағы шеңберді жекпе-жектен алып, командалас әріптесіне пас беру. Сол пас беру сәтінде көрмеді ғой, бірақ қателік болып жатыр. Қате болып қалды. Қарағандылықтар бәрін оқып саған ғой. Қай жақтан келеді, қай жақтан аламыз, барлығын қоршап, керемет бір. Қарағандылықтардың тактикасы жақсы екен, иә? Енді тәжірибенің қат тәжірибе. Иә, қорғаныстары керемет. Иә. Енді тағы бір есте сақтайтын дүние бар. Алматылық команда шыны керек бүгінгі таңда нағыз жұлдыздардан құралған команда десек болатын шығар. Алдағы уақытта жобаның үйлестірушісі Досымжан Таңатаров мырза айтты, әр өңірге осындай талаптар қоямыз. Мега жұлдыздар,
болу керек. Әрбір өңірдің, былайша айтқан кезде, миллионерлер ғой әлеуметтік желідегі. Сол миллионерлер болу керек деген секілді. Сондай талаптар қойса, онда... Дегені қолына түсіп кетті. Нұқтыра өзіптің тіркесі бар еді, аттың үстінде ерге қонып отырады дейтін, қазақ баласын суреттейді. Ана бөрікті көтеретін ешкім жоқ бағанадан бері. Енді ол өзі көтеріп кету керек бөріктің иесі. Қазір шаруаның барлығы көкпар болып тұрған кезде бөрікке қарайтын шама жоқ қой. Еділ Смағұлов. Еділ Смағұлов деген каскадер жігіт өзімді. Қапыл Арасанның жігіті. Осы кезінде «Жау жүрек бала» фильм кезінде жұмыс істеген бұл жігіт. Содан бастап осы өнерге бет ауды. Бұлай бет бұрып, өнерге келіп, аттар үйретіп жүретін азамат еді қазір. Көріп, қуанып отырмын. Бұл жігітте... Ақындан босатар емес. Енді өткенде де Алматының ойынын көріп отырдық, осы Еділге әкеп береді, Тәуекел Мүсілім жерден алады да Еділге береді пасты, Еділ барып салын салады. Әзір анау. Тәуекелдің өзінің күші де жетеді ғой. Тәуекел, бірақ бүгінгі ойында онша көрінбей жатыр, бәлкім екінші ойында көретін шығармыз. Бағлан Әбдірайым міне, қазір қорғанысқа да келген екен, қайтадан алмасып кетті басқа ойыншымен. Енді Еділдің жан жағын ашып, мына қарағандылықтарды осылай арасына кіру керек қой жатыр. Өте керемет ойнап жатыр. Еділдің жеке шыққан сәті мәренің үстінде есеп бірде бір. Бірде бір. Еділ Смағұлов. Актер, каскадер. Актер, дублер, мәдениет қайраткер екен бұл жігіт оның үстінде. Амандық болса, мынандай оймен көкпарында қайраткер болайын деп тұр. Бұл Еділдің өзі осы жалпы қазақтың өнерін осы кинода жұмыс істеп шетелде өнер көрсетіп жүрген жігіт қой, жалпы көкпарда емес, каскадер өнерде. Мысалы шетелдің қандай мықты танымал актерлар бар, солармен бірге жұмыс істеп келген азамат. Осы бірден бір өнердің дамуына үлес қосып жатқан азаматтардың бірі осы Еділ деген. Енді бүгінгі таңда осы каскадерлік өнердің Қазақстан расымен де көш басында келе жатыр ғой. Намат каскадерлік тобы соның мүшесі бұл жігіт. Өткенде ғана әлемдік деңгейдегі сыйлықты алды дегендей. Бұның баршасы енді осы атқа қазақтың жақындығын тағы бір дәлелі болса керек. Алғашқы тайм аяқталды, құрметті көрермен. Есеп тағы да бірде бір. Өздеріңізде күнде эфирден байқап жүрген шығарсыздар. Қарағандының өткен ойындарының көпшілігінде алғашқы тайм бірде бір есеппен аяқталады. Одан кейін екінші таймда қызықты ойынды әрі қарай көреміз. Сол кезде екінші тайм қысқасы тағдырын шешіп жатқан жайларды көрдік. Өнер көкпар турнирінің үшінші орын үшін бәсекесі Қарағанды мен Алматы арасындағы сын өте тартысты ойын болып жатыр. Алғашқы таймда өздеріңіз көргенде есеп бірде бір есеппен аяқталды. Алматы мен Қарағанды арасындағы бұл жауапты кездесудің шешуші нәтижесі осы Өнер көкпар турнирінің үшінші орын иегері кім болатынын анықтамақ. Ендеше жан алысып жан беріскен сондай бір керемет кездесу болатынына үмітпен қарайлаймыз. Тағы да бір естеріңізге саламыз. Театр және кино актері Елордадағы
музыкалық жас көрермен театрының актері Асылхан Төлепов бүгін біздің студиямызда қонақта. Асылхан, алғашқы таймды көрдік, тамаша нәтиже көрсетті. Алматының да Қарағандының да ойынын көрдік. Қарағандылықтар әдегенде бір салын салбаған, одан кейін алматылықтар өйтіп бүйтіп жүріп есепті теңестірді. Алғашқы тайм аяқталды. Соңғы уақыт, соңғы соңғы сәттерде Еділдің салымымен. Енді екі команданың да ойынын көріп отырсың. Болжам қандай? Кім жеңуі мүмкін? Кім үшінші орынның иегері атануы мүмкін? Маған енді бұл жердегі Қарағанды командасының ұйымшылдығы ұнап отыр, бір-біріне келіп көмектескен, қорғаныстары жақсы сияқты. Енді әлде менде бір әлде тәжірибем жоқ па екен, бірақ енді менің ойымша таныстарым барлығы енді Алматы қаласында ғой. Таныстарым, әріптестерім барлығы. Бірақ енді Қарағанды командасы жеңетін сияқты деп ойлаймын, менің болжам бойынша. Бірақ енді екінші тайм қазір бәрін шешеді. Тәуекел. Тәуекел таласып жатыр. Бірақ аттан сырылып түсті. Неге тәуекелдің бар ғой, мына Байтор дейтін аттан екінің бірі еңкей алмайды. Кәдімгі кәсіби көкпардың өзінде ол Байтор дейтін еліміздегі үздік үш аттың қатарында жүрген аттардың бірі. Қазір енді кішкене қартайды. Содан еңкейіп жатқан тәуекелге шынымен де мен өткенде бірінші ойында осы Алматы мен Әулетаның арасындағы бәсеке болды. Алматы кәдімгі ойран шығарып жеңді. Жермен жексен етті Әулетаның командасын. Бірақ сол кезде ойыны ұнаған болатын. Бүгін міне бірақ Қарағандыға ондай сес көрсетіп жатқан жоқ. Тәуекел өзің байқасаң, екінші таймда ғана алаңға шығып отыр. Енді Тәуекел өте жан-жақты жігіт. Бокстан да өнер көрсетті. Өнер барысының чемпионы болды. Үлкен салмақта. Жалпы жан келіп тастады, бірақ салым бар ма? Иә, салым саналды. Өте тамаша. Ерік Тезекбаев. Иә, қарағандылықтар осылайша алға шықты. Ерік Тезекбаев осындай дубльдің авторы атанып отыр қазір. Жалғыз өзі. Не, жалғыз өзі келді. Тәуекел өзі жан жақты азамат, оның азаматтылығын айта өту керек. Осы көкпарды ойнап жүргенде берілікте бастады өзі. Осы себепкер болған сол Данияр Дәуке деген ағамыз ғой, сол жігіт, сол ағамыздың көкпар клубы бар, сол жерге барып ойнап әр жексенбі сайын барып жүретін. Қазір енді кәсіби тұрғыда қызығып үлкен чемпионатқа шығып кетті. Оның азаматтылығын атап өту керек. Жалпы Тәуекелдің күші де бар, өзі енді батырдың ұрпағы ғой. Иә, енді біраз жігіттерге болса, шынымен Алматыдағы жігіттер ғой енді, барлық республикадағы емес. Данияр Дәуке ағамыз біраз септігін тигізді Дәуке клубында. Тегін мүмкіндік жасап жаттығуға ат беріп, ол жердегі аттардың ерекшелігі таза қарабайыр кәдімгі қазақ тұқымы аттар ғой. Міне қазір қарағандылықтардың кезекті бір шабуылы мәреге тура келе жатыр. Енді шығып кетті, шеңберден шығып кетті. Кішкене қатты көп ақыл керек емес енді бұл жерде бар ғой. Серкен кішкене ертерек тастау үшін, болмаса аттың тізгінін тарту үшін деген сияқты жеке дара келе жатқан. Ерте жібере салу керек еді. Иә, Еділ мінекей қазір өзі тақымға басып алды Серкені. Өз бойы да ұзын, кішкене бір ыңғайсыздау көрінгенімен бар ғой. Еділдің мынандайық басынан ешкім жұлып ала алмайды. Жоқ, беріп жіберді, беріп жіберді. Иә, командалас әріптесіне пас алмасты. Бұл кім екен? Қазір байқап көрейік. Аттың шабысы, додадан шығысы бәрі тамаша. Бәреке жеке дара келді, тастау керек. Тағы да өтіп кетті. Есепті теңестіретін Қарағандыда, жалпы Қарағандыда есепті ұлғайтатын мүмкіндік, теңестіретін мүмкіндік Алматыда болды. Сен салмасаң, мен салма дейтін футбол, мен салам дейтін футболда бір әдемі қағида бар. Соны ұстанып көкпаршылар да бір керемет қарымта шабуыл ұйымдастырып еді, бірақ онда да нәтиже дұрыс болмады. Бұған кедергі болды ғой, оның алдында жаңа кедергі мүлдем болған жоқ. Салу керек еді Қарағанды командасына. Ертерек жіберіп, міне Тұрлғазы Абылай тақымына салды. Шап балуан тура өзінің мәресінің тұсында тұр. Бұл жерде апарып тастай салу қатты қиынға соқпау керек. Алайда Қарағандының мінекей қорғанысы тағы да жүзеге асты. Шығарып жіберіп, ойын алаңын сыртына шығарып жіберіп, өзі сөйтіп тақымға Серкені басып алайын десе, тақымды қайта қайта қинамай ақ қояйын деп алдынан көріп алып кетті. Өзімде шыққым келіп кетті. Қарап отырсам ғой, өнер адамдардың көкпар сияқтымыз. Әрине қателік ол болады, бірақ кейіндері түзеліп кетеді ғой. Кейіндері түзеліп кетеді ғой. Бірінші ойын болғасын барлығы уайымдайды. Кәсіби көкпаршылардың өздерінде қателіктер болып жатады кейде. Әрине керемет сәтті міне көрсетіп жатыр. Қайталап, өзімде шыққым келіп кетті. Енді қашан шығасыз енді? Енді біз елордаға көшкенімізге жақында ғана көшіп келдім өзі. Енді кішкене орнығып болғаннан кейін
Біраз дайындық жасап шоу керек. Енді мына жігіттерге қуып жету керек болып тұр. Біраз дайындық болмаса бұл жігіттермен. Елорданың өзінде қазір екі команда бар. Елорда өнер көкпір командасы және Ақмола өнер көкпір командасы. Екеуінің де жетекшісі бір адам. Онсыз да Досымжан Таңатар бағамыз қолқа салып, ертерек кел ортамызға қосыл деп жатқан шығар онсыз да. Сол үшін бірінші иісін сезейін деп не комментатор болып келіп отырмыз кішкене. Шапқанға қарағанда айтқан оңай ғой деп па? Былай қаратын жігіттердің мысы көзі басып отырмын да. Иә, сөйтеді. Жұлып алды. Тамаша жұлып алды негізі алматылықтар. Және аутқа да шыққан жоқ қой деймін ойналаның сыртына. Төрешінің ысқырығы естілген жоқ әлі. Кім болды? А, жоқ, ысқырығы естілді. Бұл сол абылай секілді. Талғат Тайдар емес пе екен? Қазір тағы бір нөмірін байқайық бұл жігіттің. 8-ші нөмірдегі Алматының есім Орынбасаров. Иә, есім Орынбасаров. Сырнайшы дейді, керемет. Ортада қайтадан жекпе-жек Тәуекел Мүсілім. Міне сіздердің назарларыңызда қарағандылық Қуаныш Советов. Қуаныш Советов көгатпен Байторға біраз қыспақ көрсетіп жатыр. Тәуекел Мүсілім берер емес, жіберер емес. Тәуекелдің астында қатты дейді, аңызға айналған. Иә. Жаңағы Ахиллес секілді. Арғымақтардың бірі ғой. Қанша биік болса да осы жекпе-жекте сол жаққа еңкей ыңғайсыз болып жатыр екен Тәуекелге. Иә, өзі оңқай жігіт қой. Бірақ мына Бақтыбай Шырынқұлов дейтін бізде атақты көкпаршы бар, сол Бақтыбайдың әдісі деп көкпарда аталып кетті. Қазіргі таңда енді Зидан деген секілді футболда әдістер көп қой. Футболшылардың өздері ойлап тапқан. Сол секілді мына біз бұқаралық ақпарат құралдарының өкілі осы бір әдіске Бақтыбай деп ат қойдық қазір таңда. Мына аттың алқымынан көтеретті Серкені. Сөйтіп аттың алқымынан екінші қолына ауыстырып барып істейді. Оны осы алып тақымға басады. Оны осы Тәуекел сияқты, Бақтыбай сияқты ұзын бойлы жігіттер ғана істей алады негізі. Соны өткен ойында Тәуекел бірнеше рет жасап осы бір әдісті. Кәдімгі көңілімізге қуаныш ұялады. Бүгін де соны көрсе екен дейді. 2-3 чемпионаттан кейін Тәуекелге Қазақстан құрама командасына кетіп қалу керек. Иә, Алматы облысының болмаса Алматы қаласының көкпар командалары бар ғой, соларға жазылуға болады ол жерде. Қазақстан құрама командасы болмаса да, облыстың қалалық Ерік Тезекбаев та міне. Ерік Тезекбаев те керемет ойын көрсетіп жатыр. Бірақ қазір мына жекпе-жекте Қуаныш Советов, иә. Иә, Қуаныш Советов. Тәуекел мүмкіндік бермей жатыр ғой қазір Тәуекелге. Тәуекелге мүмкіндік берсе алып кететінін түсінеді енді, біледі. Сондықтан қазір Серкенің маңына жолатып жатқан жоқ. Тәуекелге кішкене қамшыны басу керек. Содан кейін жекпе-жекте тағы бір нәрсе бар. Кішкене атты артқа қарай шегіндіріп, одан кейін барып мына кеуденің күшімен соғып барып кіру керек те. Жігіттер айызын қандырып тұрып ойнасыншы дегендей ауа райы да тамаша болып тұр екен. Иә, ауа райы да тамаша. Қазір енді төрешінің ысқырығы естілді. Өйткені екі ойыншыға берілген жекпе-жекте Серкені көтеруге берілетін уақыт бар. 2 минут. 2 минуттың ішінде көтерілмесе онда атта адамда ауысуы тиіс. Сондықтан қазір Алматыдан да Қарағандыдан да өзге ат, өзге шабандоз ортаға шығып жекпе-жекте өнер көрсетіп Қарағандыдан Ерік Тезекбаев және Еділ Смағұлов. Міне екеуі де салымның авторлары ғой, үш салымның авторлары осы екеуі. Міне қазір Еділ Смағұлов әдемі еңкейген, бірақ аттың аяғына тиіп кедергісін келтірді. Иә, 24 минут артта қалды, демек 6 минут уақыт қалды деген сөз. Ойындарда бір-бір тамаша. Жылдам еңкейді. Алматылық әдемі басып алды. Қарағандылық қорғаушыларды бірден көрдің ғой, тақымда тұрған Серкені жұлып алуға келген. Бірден енді Алматы командасы жақсы, жақсы қорғана білді. Иә, Еділ Смағұл бірақ енді өте тақымгіш шабандоз екенін бағанадан бері көріп отырмыз деп мақтауын таусылмай жатып алып кетті. Қарағандылық Данияр Дүйсенбаев. Иә, Данияр Дүйсенбаев мінекей мәреге әкеп тастады. Бұл салам. Есеп 3-1. Бұл жігіт ойын басталғалы бері бөріксіз ойнап жүр. Иә. Бөріктің орнында ақши орамал, бөрік ортада жатыр. Тамаша, тамаша. Иә, 3-ші орын алатын болсақ бөрік қайтем деді ғой енді бұл. Керемет салам. Данияр Дүйсенбаев шынымен жұлып алды. Еңбек жоқ емес, бар. Еділдің тақымынан Серкені жұлып алу дейді. Данияр Дүйсенбаев. Анау мынау адамның қолына келе беретін дүние емес. Серкен жұлып алды да өзінің алдында өңгеріп тақымға басып үлгермей тұрып кәдімгі аттың басын жібере салды. Қасқа да өзі кәдімгі мәрені көргендей осылай қарап шабам ба деп кәдімгі тіке барғанын көрдің ғой. Тамаша. Иә, сөйтті де әкеп тастады. Тамаша. Алматы командасына жинақталу керек.
Иксал майырмашылық кетіп қалды. Иксал майырмашылық деген ол Қарағанды командасы Иксалды оңайлықты бере қоймайды. Оның үстіне 4,5 минут қана уақыт қалды. Бәсекенің аяқталуына 4,5 минутта Иксал салып үлгере ме Қарағанды? Баяғы Зидан сияқты ма? Иә. 2 минутта 2 гол деген секілді. Бәрі де мүмкін. Ол үшін қарағандылықтарға төтеп беретіндей Алматының командасына жиналу керек. Жинақталмаса оңайлықпен жеңісті бере қойғысы келмейді. Қарағандылықтардың тартысын көрдің ғой. Кәдімгі жата тартыста бәрі жібер екен. Біреудің олжасын олжалағанға құмар сияқты. Еділге көмек керек. Міне, жалғыз Еділ ғана тартысып жатып жүрді міне. Көмекке міне Нұрлан Сағынай келді. 6-шы нөмірде Серік Ибрагимов. Серікті енді көрдім. Әлі бағанадан ойнап жатыр. О, Мадияр Серікбаев келе жатыр. Айғайлап. Қамшымен емес, қолымен ұрды ғой. Не қазір Мадияр келгеннен кейін әйтеуір айғайлап елдің тақымына секіресің. Негізі Мадияр бар ғой, атпен қақпаса да айғайлап кәдімгідей біраз жерде. Өй, рас. Солай шабыт бере ма? Иә, шабыт беріп кәдімгі Еділ қалай шапқан білмей қалайын деп тұр. Еділмен Ерік бір-біріне кәдімгідей Еділ қап өкінішке орамды. Бірақ келмегеннен кейін Ерік жұлып алды. Иә, Ерік Тезекбай. Салам екен міне. Данияр алға қарай шықты. Даниярдың мынау жүрісі негізі тым қате ғой. Керісінше қолдау көрсету керек, жанында жүр қазір. Серік Ибрагим барынша. Барынша. Бірақ тура мәренің ортасында Салым. Салым. Есеп 4-1. Есеп 4-1. Серік Ибрагимовтың қорғанысы. Серік енді шетпей қалды. Оған көмекке келу керек еді жігіттерге. Жеңіп жатыр. Серікке жарайсың дейміз. Енді Ерік. Үшінші салым, иә, Ерік. Иә, Еріктің үшінші салымы. Хет-трик Ерікте. Данияр Дүйсенбаевта бір салым болды. Сондай ақ алматылықтардың тарапынан Еділ Смағұлов бір салым салды. Осылайша бас аяғы 5 салымның авторлары сіздердің назарларыңызда салынған. 5 салым салған 3 адам. Қараңыздаршы, әппа демек тастады. Артынан кеп Еділ Смағұлов қағып еді, бірақ ол кезде барлығы кеш болатын. Серіктің аты да айналып кетті ғой бұл жерде. Мына тізгінді тоқтатқан кезде де жалпы мына тізгінді тепе-тең ұстамасаң ат қисайып тоқтайды. Оңға қарай тартсаң оң жағыңа, солға қарай тартсаң сол жағыңа тоқтайды деген сияқты. Мына серіктің де ат тоқтату әдісінде осындай кішкене кінәрат болды да осы бір тұста. Атты егер тіке тоқтатқан кезде еріктің аты кеп тіреліп қалушы еді серікке. Одан кейін басқа жігіттер, мадиярлар, артына келе жатқан жігіттер кішкене қаумалап алып кетуге мүмкіндік болды. Бұл енді неше түрлі әдіс. Бірақ мына серік тоқтатқан кезде сол жағын қаттырақ тартып жүрді, ат айналып кетіп алды, ашылып қалды ғой еріктің, қысқаша айтқанда. Ойынға көркем Сейсенбек кірді ғой, әнші өнертану ғылымының докторы да докторанты. Иә, Еділ тағы да Еділ. Мына Еділ кәдімгі шаң сорғыш секілді серке қол тиісіп жұлып алады екен. Ерік Тезекбаев нағыз капитанға сай өнер көрсетіп жатыр енді. Иә, шынымен де Ерік қой, капитан командасы осы Қарағандының. Иә, Ерік. Алматы қайта Сергені қараңыздаршы ақырында. Ерік дейтін жігіт өзі мына қарқаралы ауданында. Көркемді көркемдестер екен. Міне көркемнен көркем айырылып қалды ғой деймін. Қуаныш Советов жұлып алды. Иә. Қуанышқа міне Серік Ибрагимов. Мә, тамаша Серік Ибрагимов. Серік. Иә, өте сондай. Мына Жаңақорғанның жігіті ғой. Жаңақорғанда көкпар дейтін жақсы дамыған. Серіктен де қарап отырамын, ауылға келген сайын әйтеуір атқа мінген суреттерін, видеоларын салып отырады. Серке қай жерге? Серке қай жерге? Серке қай жерге тастау керек екен? Сұрап Серікте. Енді ойын алаңы сыртына шығып кетті, ортадағы шеңберге апару керек. Негізі мына ережеде дұрыс ойыншылар білмей жатыр да, осының да бір қателігі болады. Қазір енді Серік қазір осы жерде бір 20-25 секунд уақыт жоғалтып тастады, қысқасын айтқан кезде. Алматы уақыт жүріп жатыр ғой, иә, кетіп бара жатқан нәрсе деген сияқты. Тоқтатып қоймайды ғой футзалдағыдай. Бір салым салып үлгерсе де, иә, сол уақыттың ішінде абырой ғой оның барлығы. Қазір міне 15-ақ секунд уақыт қалды. 15 секундтың ішінде Серік қазір Серкені әкеп тура ортаға тастаған жоқ біріншіден. Екіншіден өте жай алып келді. Үшіншіден қайда тастарын білмеді деген сияқты. Осының өзі мінекей 30 секунд уақытты жеді. Сонымен екінші таймның өзі 15 минуттан ғана уақыттың аяқталуына санаулы секундтар ғана қалған. Қазір мінекей тағы да Қарағанды мен Алматының арасында жекпе-жек сайысының ішінде уақыт аяқталды да қарағандылықтар автоматты түрде бұл бәсекенің үшінші орнын иегерледі. Екінші таймда Қарағанды командасы 3 салым салды. Тамаша. Иә. Жауапсыз 3 салым оның үстіне. Жауапсыз 3 салым. Ерік пен Данияр.
Ерге 2 салым салды, Данер 1 салым салды. Осылайша 4-те 1 есебімен қарағандылықтар Өнер Көкпар турнирінің 3-ші орнын иегерлері атанып отыр. Қола жүлдені тағынып енді Қарағандыға қарай қайтады. Осындай шабыттан кейін Қарағандының Көкпары мысалы 1,5 жылдай болды дедік құрылғанда. 1,5 жылдан кейін еңбек ақталып отыр. Жүлдеден көрінді 3-ші орын алды. Бірінші орын үшін бұл жігіттер тағы да жұмыс жасайды, өздеріне ат алады, жаттығуды кәдімгі күшейтеді. Иә, күшейтеді. Күшейткенде жай ғана күшейтіп қоймай, тұрақтылық қалып келеді. Тұрақтылықтың